Өңірде эпидемиологиялық ахуал әлі де болса алаңдатарлық жағдайда. Жыл басталғалы 7000-ға жуық адам індеттің ілмегіне іліккен. Ал қазіргі күндері тәулігіне 400-500 адам сырқаттануда. Ауру жұқтырған тұрғындардың біразы үйден ем-дом қабылдауда. Президент тапсырмасына орай карантиндік шектеу шаралары біртіндеп жеңілдетіліп жатыр. Осыған орай облыстық бас санитарлық дәрігердің жаңа қаулысы шықты. Жаңа қаулы алдымен ведомстволық комиссия отырысында және коронавирусқа қарсы күрес жөніндегі жедел штабта талқыға салынған. 14 қаңтарда шыққан қаулыдан айырмашылығы карантиндік шектеу шаралары біраз жеңілдейді. Бұрынғы қаулыдағы кәсіпорындар мен мекемелерге уақыт және адам саны бойынша қойылған шектеулер алынып тасталған. Бірақ бетперде тағу режимі, арақашықтық және тазалық сақтау шаралары күн тәртібінен түскен жоқ. 28 қаңтардан ашық жобасына қатысатын нысандар үшін жұмыс режимі шектелмейді. Бұл пандемиядан кейін еш жей алмай жатқан орта және шағын бизнесті қолдау мақсатында қабылданған шаралар қысқасы кәсіпкерлердің алаңсыз жұмыс істеуіне мүмкіндік туып отыр. Қандай аймақтарда орналассақ та, жасыл, сары, қызыл аймақта орналассақ та, жасыл мәртебемен салтанатты ас беру, отбасылық іс-шараларды, банкеттер, ас беру өткізу дейміз, конференциялар, көрмелер, ойын клубтар, түнгі клубтар, караоке дейміз, сауда, ойын-сауық орталықтары 1000 шаршы метрден асатын сауда аланы 6000 шаршы метрден асатын азық-түлік сауда жерлері, бассейндер барлығында шектеулер алынып тасталған болатын. Яғни қарапайым сөзбен айтатын болсақ, жаңа сұрақ қойып жатыр, той думанды өткізуге тек қана жасыл мәртебемен рұқсат беріледі. Бұл қаулы 28-нен бастап күшіне енген болатын.